Жүректегі күз сериалы. Гөнүл туралы мәліметтер. Шын есімі Оя Унустасы. 1988 жылдың 31 наурызында Түркияның Истанбул қаласында дүниеге келген. 2010 жылдардан бері белсенді. Мамандығы актриса. Оя ханымның ойнаған сериалдары мен фильмдері. Сериалдағы Гөнүл образы. Миран өзінің туысы бола тұра оған тұрмысқа шыққан. Яғни бастапқыда Миран мен Риянның үйленгенін қабылдай алмайды. Көріңіздер, өкінбейсіздер. Таяуда ұлттық арнада Жүректегі күз сериалы.